Сәлем балақай, әліппеміздің екінші бөлімін жалғастырамыз. З, зебра, зымыран. З әрпін белгіле. Бос торды з әрпімен толықтыр. Бұл не? Бұл зымыран. Бұл не? Бұл зебра. Қысқа и. Йод, йогурт, сыйлық, көйлек. И әрпі кездесетін сөзді белгіле. К, кілт, кесіртке, кітап, көйлек. Төмендегі сөздерге қажетті әріпті қой. Табиғат жануарларын тап. Біріншісі кесіртке, екіншісі көбелек. Қ, қасқыр, қасық, қалам, қоян, қарбыз. Төмендегі сөздердің қайсында қ әрпі бар? Қасқыр, қоян, балық. Суретке қарап сөйлем құра. Л, лақ, лимон, лампа. Мынау қай ертегі? Л әрпі кездесетін жемісті тап. Сөйлемде қанша Л әрпі кездеседі? М, машина, мысық, мейіз, мектеп, мата, мақта. М әрпінен басталатын сөз құра. М әрпін тауып белгіле. Бұл не? Бұл маймыл. Бұл не? Бұл мысық. Н, найзағай, нан, ноль. Н әрпін белгіле. Н әрпі кездесетін қыз бен балаға есім қой. Ың, жаңғақ, қоңырау. Ың әрпі кездесетін сөздерді белгіле. П, піл, перде, пияз, пышақ. Р, робот, радио, раушан. Ринат ракетаға қалай барады? Сөздегі артық әріпті алып таста. С, сағат, сүт, сәбіз, сөмке, сурет. С әрпінен басталатын сөз құра. Т, тау, тауық, терезе, тасбақа. Талғат
тауға қалай бара алады? Сызбамен көрсет. Талғат достарымен қай жерлерге барды? Суретке қарап сөйлем құра. Уық. У әріптерін белгіле. Фотограф, футбол. Ф әріпті белгіле. Хат, халат. Айдаһар. Цирк. Чемодан, чемпион. Шана, шар. Щетка, ащы, тұщы. Жуандық белгісі, жіңішкелік белгісі.